Мейірімді жүрек қоғамдық қорының волонтерлары бұл үйге жиі келеді. Елизавета Васильевна оларды әрдайым жылы жүзбен қарсы алады. Мы вам, Елизавета Васильевна, продукты привезли. Спасибо вам, еще что-то много. Нормально. Как ваше здоровье? Здоровье плохо очень. Тылардагерінің белі омыртқасына зақым келген. Бүгін оның зардабын тартып отыр. Елизавета Васильевна темір жолшылар ауруханасының 23-ші учаскесінде тіркеуде. Қазіргі уақытта жарақатын өзі таңып, ауыстыратын көрінеді. Қан тамырларымның жасушалары толып қалған, сондықтан қан айналымы нашар. Атрофиялық жара кез келген уақытта жарылып кетуі мүмкін. Кешқұрым жатқан сайын үрейленемін. Тыл ардагерінің жасы 86-да, туған туыстарының бәрі шетелде тұрады. Үй ішінде жүріп тұруына әлеуметтік қызметкер көмектеседі. Көмекшісі қарияға тым болмаса жүретін арбашасын ауыстырып берсе дейді. Қазір үй ішінде қозғалатын құрылғысы әбден ескірген. 7 числа, сколько я прихожу, первый день, когда я пришла, она говорила, что... Әжейдің айтуынша, 7-ші шілдеден бастап аяғы көп болып ісіп кеткен. Біз екеуміз дәрігер шақыртуға бірнеше рет әрекет еттік. Әйтеуір күндердің күнінде қоңырау шалдық. Бірақ олар көмектің бәрі қашықтан көрсетілетіндігін айтты. Оған дәрілер жазып берді, бәрін сатып алып әкеліп бердім. Одан бері де біршама уақыт өтті. Не дәрігер, не мейірбике келген жоқ. Тіпті телефон шалып, әжейдің жағдайы түзелді ме деп те сұрамады. Тяжелое для меня, уже может быть не месяц, может быть 2, но хоть спокойно, я вот за то, что люди еще обо мне помнят меня. Мы помогаем всем. Қолымыздан келгенше майдангерлерге, тыл ардагерлеріне, мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектесіп жатырмыз. Әрине, мына біздің әжейдің тағдырына ұқсас шәйттер өте көп. Шын айтқанда жүрегін қанжылайды. Карантин басталғаннан бері 700-ден астам отбасына мейірімді жүрек қоғамдық қоры көмек ретінде азық-түлік себеттерін таратқан. На данный момент мы хотим сегодня охватить уже 75. Бізге қол үшін беріп жатқан кәсіп орындар бар. Солардың қаржылай қолдауларының арқасында 400 мың теңгеге 74 отбасына азық-түлік себетін әзірледік. Әр себеттің құны 7 мың теңге. Оның ішінде күнделікті аса қажет саналатын тағам түрлері бар. Осыған дейін тағы бір кәсіпорын 7 миллион теңге бөлген еді. Оған 500-ден астам азық-түлік себетін дайындап, мұқтаж жандарға үлестірдік. Арамызда қайырымды жандар өте көп. Біздің материал эфирге шыққаннан кейін Елизавета Васильевнаға дәрігерлер көмекке келеді деп сенеміз. Бұл мәселе редакцияның назарында болады. Бибун Рамырханқызы, Жамал Ғабдулина, Ермек Махметов, Көкше Ақпарат.